Сәлем достар, кешкі асқа не жасаймын деп ойланып отырсаңыздар, осы тамақты жасап көріңіздер, өте дәмді әрі ерекше болып шығады. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен пиязды барынша майдалаймыз. Мен блендерден өткізе салдым. Тартылған етке пияз, дәміне қарай тұз, қара бұрыш қосып, жақсылап араластырамыз. Енді макаронның ішіне тартылған етті салып шығамыз. Барынша нығыздап саламыз. Артығымен салыңыздар. Макарон піскен кезде кішкене үлкейеді. Сол кезде ет аз болып қалмас үшін артығымен саламыз. Енді зажарка жасаймыз. Ол үшін қатты қызып тұрған табаға кішкене сұйық май құйып, майдалап туралған пиязды, терканың майда жағынан өткізілген сәбіз және де майдалап туралған помидорды қосып, жақсылап араластырып отырып қуырамыз, шамамен 10 минуттай орташа отта. Қайнап тұрған ыстық су құямыз. Су макаронның бетін толық жауып тұру керек. Дәміне қарай кішкене тұз қосып араластырамыз. Макарондарды видеода көрсетілгендей етіп салып шығамыз. Қақпағын жауып, баяу отта шамамен 40 минуттай пісіреміз. Шамамен 20 минут өткен соң қақпағын ашып, дәмін көріңіздер. Егерде тұзы аздау болып жатса, кішкене қосып жіберіңіздер. Тамақ пісті. Енді үстіне сливкиді құйып 5 минуттай пісіреміз. Видео қандай ірімшік бар, соны салыңыздар. Менде осындай бутербродқа арналған ірімшік болды. Ірімшік міндетті емес, салмасаңыздар да болады, бірақ ірімшікпен өте дәмді болады. Қақпағын жауып 1-2 минут ұстаймыз. Ірімшік еріп, әдемі болып шықты. Тамағымыз дайын болды, достар. Осылай жасап көріңіздер. Жасалу жолында ешқандай қиындық жоқ. Оңай әрі тез жасалынады. Кәдімгі макаронның орнына осылай жасап көріңіздер. Ерекше болып шығады, әрі өте дәмді, тойымды. Сіздермен болған назым. Каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Сіздерге көп рахмет. Ас болсын.